қазақ елі, ассалаумағалейкум, ағайын, амансыздар ма достар? Бүгін мен сіздермен мынандай бір әңгіме қозғағым келіп тұр да, осы видеоның соңына дейін көріңіздер. Байқайсыздар ма, осы соңғы кездері біздің елімізде андай бір өтірік бандиттің рөлін ойнайтындар көп болып кеткен ғой. Рас, қалталарына жаңағыдай ойыншықтарын салып алады, ол ойыншықты шығарып жасаса енді десең жасай алмайды. Мысалы, сөйлеген сөздер, не онда таки шығарып жылпыт кісенкан сас жүресің, ата кирпилесің, отырнен тұр андай. Дейсің да, короче, аларды қарап ше. Сосын жолда жүрулері олардың мүлдем ерекше ағайынше. Өзі біреуді қысат немесе біреу қысып кетіп, не бауырым ренжіме, қалай ренжіме, атаңға көріп келатсың ғой, деп шығады да. Жеркенішті. Рас, бір өтірік бандиттің рөлін ойнап жүреді да. Мысалға ше, кімсің өзі жалпы дейсің? Не атак, братандар аяқтан отыр, не братандар атак мынандай жер тіреп тұр дейді. О, братанның өмірі түрінде көрмеген. И және соларды шынымен сондай өтірік бандиттерді пір тұтатын бізде жастарымыз бар да. Бірақ сол жастардың үлкен өкінішке орай мына түйсіктерінде ол заман қазір өтті. Қазір Қазақстанда заң мен тәртіп деген өтірік бандиттің рөлін ойнау қазіргі таңда мүлдем қызық емес. Расымен де ше, ол мықты братандар бар, жоқ емес. Бірақ мынандайлардан шаршап кеттім да. Қазіргі таңда Қазақстанда расын айтқанда заң мен тәртіп жұмыс істейді. Жолда жүрсең де, мектепте жүрсең де, сабақта жүрсең де, тойда жүрсең де, көшеде жүрсең де. Мысалға ше, ел президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев айтады, бұл заң мен тәртіп деген дүниені негізі қазақтың мәдениетіне сіңіру керек дейді. Рас, кез келген жерде қазақ заң мен тәртіпке бағыну керек. Сонда ғана біз алға шыққан жаңағы мемлекеттердің бірі боламыз дейді да. Мысалға жаңағы жолды 110-ға түсіріп тастады мысалға, трассаны, мен де түсінбедім басына. Қалай ол 110 ұйықтап кетесің ғой деп. Бірақ статистиканы қарасам, жаңағы жол ережесін өте қатты бұзатындардың кесірінен қаншама адам көз жұмып кетті. Сол ішінде андайлар да бар. Заң деген не дейді жаңа? Правила существуют, чтобы их нарушать, деп встречкамен жүретін дебилдар да бар, оны білеміз, Солардың кесірінен де енді өзің өліп мейлі ғой, бірақ біреудің жанын алып кетесің да, соны ойланбайды. Себебі мына заң деген дүние ата-анасынан миына құйылмағанда олардың ше өкінішке орай. Сондықтан құрметті қазақ елі, ел президентінің айтып отқаны рас негізі. Болды, заңға бағыну керек, тәртіпке бағыну керек. Бауыржан Момышұлында сөз бар ғой, заңға бағынған құл болмайды деп. Сол сияқты барлығымыз заңды ұстануымыз керек. Себебі бұл біздің ел, бұл жақта біздің заң. Сондықтан өзіміздің заңды сыйламасақ, онда біз алға жүрмейміз. Сондықтан сіздерге айтарым, заң мен тәртіп деген президенттің жолдамасын толыққанды оқып шықсаңыздар. Себебі бәлкім сол кезде жаңағы дейтіндер бірдеңе түсінетін шығар. Аман болайық, бар болайық ағайын.